Алматы облысы Иро ауданына қарасты Қалжат елді мекеніндегі ыстық су аймағындағы экопарктеміз. Алматы облысының барлық аудандағы блогерлер бүгін Жетісу медиа ақпараттық алаңы ұйымдастыруымен пресс-тур өткізуде. Экопарк деп аталатын бұл демалыс орны осы аймақтағы ең туристер көп келетін, қонақтар ең көп қоныстанатын, сервисі мықты, жақсы демалатын жердің бірі. Сулары таза, бассейні кең, жалпы келген қонақтарға, туристерге барлық мүмкіндік жасалған. Бальнеолары да бар, барлық тегін. Бір жақсы жері, ішінде бәрі бар, бір жаман жері сырттан ештеңе алып кіруге болмайды. Бағалары да десе де қол жетімді, адамдардың ыңғайлы демалуына барлық мүмкіндік жасалған. Бөлмелері де таза әрі кең, сізге қажеттінің бәрі табылады. Соның ішінде негізгі орында 40 мың теңгеден 220 мың теңгеге дейін, 230 мың теңгеге дейін жалғасады. Люкс орындары да бар. Тағы айта кетерлігі, демалыс кезінде бұл жер бағасы екі есе қосылады. Сондықтан сіз бұл жерге демалуға келетін болсаңыз, алдын ала хабарласып жатын орын номерлеріңізді брондап алуларыңызға болады. Міне осы жерден бассейнге су толтырылып жатыр. Судың ыстықтығы шамамен 35-40 градус дейді. Қайырлы күн. Қалай, ұнады ма? Бірінші рет келіп тұрмын да, күшті. Негізі бірақ алыста болады да. Енді бір рет келуге енді болады. Екінші рет. Екінші рет, үшінші рет. Болады. Көктемнің алғашқы аптасы десе де қыстың қырауы әлі қайтқан жоқ, бірақ бүгін шонжыда күн сондай жылы, бірақ аяз өзінің өзектілігін жоғалтқан жоқ. Ыстық судың ыстықтығы әлі де керемет. Жалпы Алматы облысының туризмі ерекше. Қыс десе Алатаудай, Шымбұлақтай аязы бар, тауы бар. Ал қыста жаз керек болса шетелге ұшпай-ақ, шетелдің туризмін дамытпай-ақ, өз ішкі туризмді дамытуға өте қолайлы осы Чонжыдағы ыстық су бар.